Отандық фармацевтикадағы мемлекеттік сатып алу жүйесі әлі дұрыс ретке келтірілмеген. Тендер жеңімпазы болып, дәр-дәрмекпен үздіксіз қамтуда мойнын алған кей компаниялар өз міндеттерін дұрыс орындамайды. Оған айқын дәлел Шығыс Қазақстан облысында жыл басталғалы 4 ай өтті. Биылғы тендер әлі өтпеген. Ал оңтүстікті диспансерлік есепте тұрған науқастарға тегін берілуі тиіс дәр-дәрмектердің саудаға түскені әшкере болды. Өңірлердегі ахуалды біздің тілшілер зерттеп көрді. Шығыста бір жылдан асты дәрігерлердің арнайы нұсқамасымен тегін берілетін дәрілерді алу мұңға айналды. Күніне бірнеше телефонымызға қоңыраулар келіп түседі. Неге дәрілік заттар берілмейді? Облыста тендер болды. Енді бір поставщиктің енді осы тендерден шығып қалуына байланысты судебник енді шаралар жүріп жатыр. Екі тарап соттасып жүргенде диспансерлік есептегі 250 мыңнан астам науқас дәрісіз отыр. Бұйрық бойынша жергілікті жерден 36, ал республикалық бюджеттен 13 түрлі ауруға дәрі-дәрмекке жыл сайын қыруар қаржы бөлінеді. Тек Шығыс Қазақстанға былтыр 6,5 миллиард теңгеден астам, биыл 7 миллиард 600 миллион теңге бөлінген. Ал арқада дәрі бар қаржы тапшы, әсіресе жүрек қан тамырлары және қан диабет ауруларына оны сатып алуға бил жергілікті қазынадан 4 миллиард теңге қаржы бөлінген. Аздық еткендіктен тағы 800 миллион теңге қаралмақ. Дәрі-дәрмек қол жетімді болу үшін өңірде 37 әлеуметтік дәріхана ашылған, 2 мыңға жоқ препарат ең төменгі бағамен сатылады. Әлеуметтік дәріханаларда тұрғындар препараттарды көтерме бағамен ала алады. Мұнда дәрінің өзіндік құнына тек 5% ғана үстеме қосылады. Ал өзге дәріханаларда ол 20-25%-ға қымбат. Оңтүстікте науқастарға тегін берілетін дәрілік препараттар саудаға түскен. Жекеменшік дәріханадан дәрі сатып алған бір тұрғын оның сапасына шағымданған. Бақылаушы сала мамандар тексере келе біраз заңсыздықтың бет ашылды. Әкімшілік айыппұл салынып, дәріхана уақытша жабылды. Қазақстанда тіркелмеген және оның сапасына сертификаты берілмеген дәрілік заттар табылып отыр. Сонымен қатар дәрілік заттардың жаңағы тегін деген штампы қойылған, ол жаңағы ауруханадан ба, емханадан да келген дәрілік заттарды біз табу отырмыз. Енді бұл дәрілік заттардың бәрін ары қарай кімнен алды, қай жақтан алды, біздің енді құқығымызға кірмейді, сондықтан да біз осының бәрін құқық қорғау органдарына жібердік. Бағаны нарық реттейді, бірақ кейбір компаниялар шектен шығады. Дәрі-дәрмектің бастапқы құнын 100%-ке дейін үстеме қосатын болған. Біз нарықтағы дәрілік заттарға аудит жүргіздік. Кейбір дәрілерге 40-100%-ке дейін үстеме қосатынына көз жеткіздік. Мәселен, кардиоаспирин деген дәрі 150 теңге тұрса, кейбір жеке дәріханаларда 1000 теңгеге саудаланған. Фармацевтика саласының саудасын қыздырып отырған әр өңірдегі компаниялардағы баға әргелкі, ал жеке кәсіпкерлер нарықтағы саясатына байланысты бағаны өздері реттейді. Сондықтан денсаулық сақтау саласының мамандары жаңа заңнан үлкен үміт күтіп отыр. Олжас Керейхан, Ардақ Асылханұлы, Нұрбек Байбосын, Дмитрий Пахтин, Аслан Төлеп, қорытынды жаңалықтар.